той боласың. Енді десе де былай қылайық. Аға, мына жаққа келіңіз, сол қапталда. Иә, оң қапталға сіз келіңіз, мама. Иә, келіңіз. Ой, рахмет. Қуаныш құтты болсын. Сол қапталда сіздікі деп ойлайық, есептейік. Қанша жыл болды ота ұрғандарыңызда жеңгеммен? 20. Сондай ма? Тойшысын айтыңыздар. 20 әйтеу? Ол 20 болса болды еді. Қорқып айттың, ағамшы. 20 жыл болған оталасқандарына. Сол қапталда менің Асқартан әкеммен қатар көкем келіп жатыр. Маған туысқан негізі. Сапар ағам қазір сіздермен бірге ән шырқайтын болады. Сіздер жақсап қол көтеріп тойға келген адам болсақ, шапалақтап менің ағамның абыройын көтеріп қояды деген үміттемін ағайын. Ал рұқсат болса, Сапар ағамның жақтастарын бірге байғайыр рұқсат болса. Жігіттер кеттік, тоқтамаймыз, жақсы бір ән болсын. Ағам мен вообще билемейді деп ойлаған бұл сенсем қазір билей деген ағам мен қуаныш құтты болсын. Жеңгеммен негізі сізге жақтасып жатыр. Просто мен сізге бір нәрсе айтайын. Қаншалық қыз келіншектер отыр. Между нами останется вот этот разговор. Құлағыңызға айтайын. Қанша қыз келіншектер отыр, аяулы аналар отыр. Солардың көйлегінің материалынан қарағанда сіздің көйлегіңіздің материалы өте качественный екен. Арамызда қазір ешкім айтпаңыз. Той құтты болсын деп анамызға бір құрмет қошемет жасап қойыңыздар. Енді былай қылайық. Жеңгемнің жақтастарын қарап, той қалай деп сұрап көрші, той қалай? Сөйлейтін бет негізі, көкін сөйлейтін беті, сөйлейтін ана. Той қалай? Той қалай? Той, шын бапты көрейік, бірге тамаша.